Жаз келіп, демалыстар маусымы басталды. Туристтің нысандар өз қонақтарын қабылдауда. Тарихи мекендер мен ғана емес, сұлу табиғатымен де белгілі Айыртау ауданында бүгіндері 34 демалыс орны бар. Шалқар көлі жағасында орналасқан ардагер демалыс базасында әріптесім Мақжан Ахмадина болып, туристерге жасалған жағдаймен танысып қайтты. Ардагер демалыс базасының жұмыс істеп тұрғанына бір жыл ғана болды. Былтыр мұнда 3000-нан астам адам өз демалысын өткізіпті. Шалқар көлі жағасында орналасқан базаға Жаңбырбай Ғабдуллин де туған туысқандарымен келген. Бүгін таңертен келіп отырмыз демалысқа. Сол туыстарымызбен, ағайындарымызбен демалып бар. Үйлері қандай неше адам тұратыны бар. Мұншасы бар. Балалармен кішкене демалып. Туристік маусым ашылғалы нысанда 200 адам болыпты. Демалыс орнының негізгі қонақтары аймағымызбен Қостанай, Ақмола өңірінің азаматтары. Тағы мұнда ресейліктер де жиі келеді екен. Көршілес Омбы облысынан келген мына отбасы ардагерде апта соңына дейін болады. Мы просто приехали отдохнуть. Мұнда біз бірінші рет келіп отырмыз. Демалыс базасы туралы бізге достарымыз айтты. Апта басында келдік. Онда ауа райы салқындау болатын. Қазір жақсы. Табиғат аясы тыныштық. Қаланың у-шуынан тынығуға септеседі. Мұнда ересектерге де, балаларға да демалуға мүмкіндік бар. Көл жағасында волейбол ойнап, қайықпен серуендеуге болады. Здесь очень чистый воздух, вода. Суы ауасы таза, табиғаты өте әдемі. Маған бұл жер қатты ұнады. Осында міндетті түрде тағы келеміз. Біз мұнда ағатуа қантебеміз, суға түсеміз, ойнаймыз. Мұнда маған ұнайды демалысын көңілді өте отыр. Ардагерде ағаштан тұрғызылған 26 баспана тағы 3 күйіз үй бар. Мы хотим нацелиться более на такой семейный отдых. Отбасылық демалыс орны болғандықтан келешекте үйлердің санын арттырмақпыз. Мансарды бар баспана тұрғызамыз. Онда үйлер балаларға ұнайды. Тағы балғындарға арналған алаңдарға тапсырыс бердік. Жуырда орнатамыз. Істі жаңа ғана бастадық. Сондықтан әлі жоспар көп. Киіз үйлердің ішін ұлттық стилде әшекелейтін боламыз. Сонда келген адамдар ата-бабаларымыздан қалай тұрғандарын көре алады. Демалыс орнының бір кемшілігі әзірге қонақтарын тамақпен қамтамасыз етпейді. Мұндағылар алдағы уақытта мәселе шешіледі деп отыр. Тағы келешекте қысқы туризмді дамыту жоспарда. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.